Сұрап алмадық ерекше жандар құрамасы Қызылорда облысы. Алдарыңызда Абибастың оригинал нұсқасы келіп қалды. Жаңа Қазақстанда жаңа құрама. Ассалаумағалейкум, Елорда! Біз бірден өзіміз жайлы айта кетсек. Біз қазақтар 300-ге бөлінгенде бізде 3 топқа бөлінеміз. Мысалға, Бека, сенің тобың қанша? 3. Сенікі? 2. Ал менікі 1-ші топ, потолок. Бұған да күлесіздер ол. Сико, сенің тобың қанша еді? Жігіттер, мен топқа жатпаймын ғой, мен қожамын ғой. Опа, осы жерде бір музыка кету керек еді. Айттым сендерге, құлағы есейтін адамды табиғатқа қояйықшы деп. Ей, жігіттер, несіне ренжейсіңдер? Ол да бірінші топ қой, мен группаласым. Негіз бірінші топтың ерекшелігін айтайын, маған кинотеатр тегін. Мен кеше қызыммен кинотеатрға бардым. Хош, қалай болды? Былай жақсы, бірақ қызым ар жақта, мен бер жақта отым де. Жеттер, Малойдың номер бар ма? Не істейсің оны? Мен рух файтингке шақырайын деп отырмын. Егер Малойды жеңетін болсам, ар жағына Қазбек пен Абдырозик қалып тұр. Жігіттер деймін де, жақында сайлау келе жатыр, өзімді бір депутаттыққа ұсынсам ба деймін енді. Қой, сенен қандай депутат шығады? Мынауың қадырады ғой. Кейбір бас жасамайтын шенеуніктерге қарағанда, құдайға шүкір, менің аяғым істемесе де, басым істейді. Сен де ішіп, жеп, кейбір шенеуніктер сияқты кетіп қаларсың. Қайға қашам, мен мынауымен қайға қашам. Абиямды қарасай, мен жиямнайымда қой. Жесең, вот мұна сен жейсің енді. Жігіттер, осы бізді қандай лигаға шашты? Намат лигасына жіберді қой. Хош, намат лиг, ол қандай сонда? Өзіміз әрек жүргенде бізді көшпенділер лигасына жіберді. Жігіттер, құрметті достар, сөз соңында. Біздің мүмкіншілігіміз шектеулі болғанымен, бізге шексіз мүмкіндік сыйлаған жайдарманға мың алғыс. Рахмет, сіздермен бірге болған, ешқашанда ешкімнен де ештеңе сұрамайтын, сұрап алмадық командасы. Рахмет, Астана!